таң, құрметті көрермендер, эфирде Көкше нұры таңғы танымдық көңілі ашар бағдарламасы. Таңға жайып таңды бізбен бірге аттырып отырған дүйім жұртқа ұсынатын бүгінгі бағдарламамыз тосын сыйларға толы болмақ. Сондықтан біздің арнамыз қосулы болсын. Доброе утро! Прекрасного дня и замечательного самочувствия! Улыбнитесь, вас ждет прекрасный день, наполненный замечательными событиями, улыбками и приятными делами. В эфире программа «Кокше Нуры». Мы работаем в прямом эфире. Спасибо, что начинаете этот день вместе с нами. Сегодня в студии Бексултан. Және менің керемет әріптесім Зарина. Вы можете передать свои пожелания или приветы через нашу программу по номеру 252120. Бексултан, недавно я прочитала красивое высказывание о том, что музыка воодушевляет весь мир, снабжает душу крыльями, способствует полету воображения. Музыка придает жизнь и веселье всему существующему. Ее можно назвать воплощением всего прекрасного и всего возвышенного. Я думаю, нам с тобой, нашим телезрителям, сегодняшний день необходимо начать с прекрасной музыки. Әрине, Зарина, мен қарсы емеспін. Таңертең ерте тұрып, әсем ән тыңдауды өте жақсы көремін. Олай болса, келесі кезекте әсем әнге берейік. Thank you.
Құрметті көрермендер, тікелей эфирде Көкше Нұры танымдық бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс атқаруды бастаймыз, олай болса байланыс нөміріміз 25-21-20, бізге қоңырау шалыңыздар, құрметті көрермендер. Хорошей погоды совершенно достаточно для счастья, а в плохую можно, к примеру, испечь яблочный пирог. Ну а какой погоды сегодня, 21 августа, ждать нам, мы с вами узнаем из нашей традиционной рубрики «Прогноз погоды». Құрметті көрермендер, бүгінгі күннің ауа райы болжамына назар аударайық. Бізбен бірге болыңыздар. Дорогие телезрители, с вами утренняя передача «Көкше Нұры». Мы традиционно работаем в прямом эфире, и вы можете дозвониться к нам в студию по телефону 25-21-20. Я қоятын сауал тілектеріңіз болса, 25-21-20 телефон номеріне хабарласаңыздар болады. Біз сіздерден жағымда ой-пікірлер күтеміз, сондықтан біздің арнамыз қосылы болсын. Жалпы сурет өнері, өнер атаулының ішіндегі көркемде бейнелі руханият қазынасы. Ол адамзатқа заттың дүниені тану үшін, әрі осы қоғамдағы алар орнын білуге, сезімін және дүние танымын ұштауға қажет болғаннан туындайды. У нас есть к вам пару несложных вопросов, ответив на которые вы сможете выиграть ценный приз. Сегодняшняя наша передача посвящена изобразительному искусству. Итак, первый вопрос. Какого числа отмечает Международный день художника, который был учрежден в 2007 году Международной ассоциацией искусства народов мира? Бексултана, у тебя есть вопрос к нашим телезрителям? Әрине, менің қояр сұрағым бар. Ол қазақтың атақты суретшісі Әбілхан Қастеев атамыздың 1916 жылғы ұлт азаттық соғыс жылдарына арналған ерекше танымал портретінде кім бейнеленген? Осы сұраққа қатысты өз жауаптарыңызды 25-21-20 тікелей байланыс нөмірі арқылы хабарласуларыңызға болады. Және де сіздерге арнайы тосын сыйымыз бар. Ол мынандай екі билет, яғни бассейн сапарына баруларыңызға болады. Осыған біздің нөмірімізге хабарласып, осы билеттерді ұтып алуларыңызға болады. У нас звонок в прямом эфире. Бізде қоңырау шалыпты. Қонағымыз, олай болса тыңдайық. Кім екен? Здравствуйте. Саламатсыз ба? Бүгінгі дүйсенбі, жұмыс аптасы барлықтарына сәтті болсын. Сіздердің тұрақты көрермендеріңіз Жадырау Бекерова. Яғни тағы бір сұраққа жауап берейін деп едім. Бұл Әбілхан Қастеев атамыздың өте танымал шығармаларының бірі, яғни сол көркем туындысы бейнеленген бұл Амангелді Имановтың бейнесі. Бұл өте танымал суреттердің бірі деп білемін. Күндеріңіз сәтті өтсін. Өте дұрыс, атыңызды қайталап кетсеңіз жаңағы. Жадырау Бекерова. Өте дұрыс жауап бердіңіз. Біздің мекенжайымыз Куйбышев 19 көшесіне келіп, осы билеттерді алып кетсеңіз болады. Өте дұрыс жауап бердіңіз. Рахмет сізге көптен көп. Спасибо вам за звонок. Құрметті көрермендер, енді жаңағы әріптесіміз Аринаның қойған сұрағына да жауап берулеріңізге болады. Бізге қоңырау шалып, жауап берулеріңізге болады. Бексултан, у меня такой вопрос. Ты по утрам делаешь зарядку? Жаттығулар дегенмекші, мен бой сергіту жаттығуларын өте қатты жақсы көремін. Мүмкін дәл қазір көрермендерімізбен бірге жаттығу жасаймыз ба деген ой болып отыр. Қалай қарайсың соған? Давай, я только за и предлагаю нашим телезрителям присоединиться к нашей рубрике 3-4. Внимание на экран. Начинаем.
На этом наша разминка закончена. Всего доброго. До свидания. Дорогие телезрители, я напоминаю, что вы смотрите программу «Кокше Нуры», и мы работаем в прямом эфире. Звоните по телефону 25 21 20 и отвечайте на наши вопросы. Искусство есть способность видеть невидимое, осязать неосязаемое, рисовать то, что не имеет облика. Сегодня к нам на передачу мы пригласили прекрасных художников нашего прекрасного города Наталья Лосева. Және де қаламыздың керемет суретшісі, және де дизайнер Жанболат Охан, құрметті қонақтар. Мы рады приветствовать вас на нашей программе. Спасибо, что пришли к нам в студию. Сіздерді көргендеріңізге өте қатты қуаныштымыз. Және де бірінші қоятын сауалымыз, жалпы көңіл күйлеріңіз қалай? Жанболат, көңіл күйің қалай? Көңіл күйім өте керемет. Қандай әсердесің? Әсерім өте жақсы. Рахмет сіздерге осындай бір керемет телеарнаға шақырғандарыңыз үшін. Ең бірінші өзімді таныстыра кеткенім жөн болар деп ойлаймын. Әрине. Жалпы бірінші амандасып алайын. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Киелі Көкшетау қаласының телеарна көрермендері. Өзім, менің толық аты жөнім Охан Жанболат Бейбітханұлы. Осы Көкшетау қаласында біраз уақыт болды болғаныма. Жалпы вообще негізі туылған жерім Алматы қаласы. Алматы қаласы. Иә, Алматы жақтан боламын. Қазіргі таңда Көкшетау қаласында өзімнің рекламный агентством бар. Сурет жағы бойынша. Иә. Көкшетау қаласында Ақан Сері атындағы мәдениет колледжінің дизайнер интерьер факультетін аяқтадым. Керемет. Наталья, расскажите, со скольки лет вы занимаетесь живописью? Но именно живописью я занимаюсь со студенческих лет. А до этого и все мое детство это прошло. Так что я очень любила рисовать, раскрашивать раскраски. Для меня самый лучший подарок на день рождения был, я ждала, хоть бы мне подарили раскраску. Вот. В школьные годы все стенгазеты поручали рисовать мне. И когда встал вопрос о поступлении, выбора у меня немного было вариантов, вернее, он был один. И я хотела поступить именно на худграф. Поступила. Угу. Вот. И, ну, знаете, для меня было такой шаг, я вообще выходец из деревни. И я думала, что для поступления нужно обязательно, чтобы была какая-то база, художественная школа. Естественно, у нас этого не было в деревне. Но, тем не менее, я поступила сразу, сдала все экзамены и училась там. Вот. Так получилось, что... Мен, извините, менің бір сұрағым бар саған, Қайыр. Жаңағы айтып отыр ғой, енді ауылдан шықтым деп, өзің жалпы қайдан осы қызығушылығың оянды суретке деген? Жалпы мен өзім Алматы өмірінде дүниеге келгенме, мен өзім солтүстік қазақстан облысы Ақжар ауданында өстім, жастаймын. Тәрбие алдыңыз? Сол жерде, иә, сол жерде балалық шағымыз барлығы өтті. Біздің ауыл жақта да сондай бір керемет жаңағы нелер болған жоқ, яғни сурет курстары или тағы да бір нәрсе, художественная школа деген, иә, жағдайлар, иә, ондай болмады, бірақ сурет пәнінен кейбір кездерде олимпиадалар сондайлар болатын, соның арқасында бір жағынан өзімді көрсете алдым, яғни олимпиадаларға жіберілген жаңағы көптеген картиналар, жаңағы суреттерді. Шабытыңыз бала кезден оянды ғой. Иә, сол мектеп кезінде жіберіп жүрдік. Жібердік, одан кейін жауап келеді, жаңағы сайыстарға түсеміз. Бірінші аудандық, одан кейін облыстық, сол сияқты. Солай жаңағы көріндім, одан кейін жалпы негізі, бірақ сол сурет жаққа көп тартпадым да, мен негізі военный кафедраға дайындалып жүрдім, одан кейін ол болмай қалғасын, Ақан Сері атындағы мәдениет колледжіне түстім. Бірақ түскеніме өкінбеймін, сол оқу орнына дизайнер интерьер факультетінде сонда оқыдық. Сол жерде одан әрі жаңағы білімімді нақтырақ алдым. Енді осы жерден қымбатты көрермендер, біздің эфирде өте қызықты сұхбат өрнектеліп, өрнектеліп жатыр. Олай болса, әңгімемізді осы жерден сәл үзе тұрып, эфир тізгінін келесі айдарымыз тарих сахнасына берсек қалай болады? Да, Бексултан, давайте вместе с нами, телезрителями, посмотрим рубрику 53-69 градусов и вспомним историю нашего города.
Шахмет Құсайынов атындағы Ақмола облыстық қазақ музыкалық драма театры 1996 жылы 6 наурыз күні Ғабит Мүсіреповтің «Ахан сері Ақтоқты» спектаклімен шымылдығын ашқан қоюшы режиссері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жақып Умар. Театр репертуарында 106 қойылым бар, соның ішінде Шекспирдің, Айтматовтың және Оразбектердің шығармалары көрініс тапқан. 2007 жылы театр группасы гастрольмен Қытай Халық Республикасында болып, Іле Қазақ автономиялық облысының 4 ауданымен Құлжа қаласында өнер көрсетті. 2011 жылы Мәскеудегі театр одақтарының халықаралық конференциясының ДМД және Балтық елдері жас театр қайраткерлерін байқауы аясында Қазақстан театрлары жас режиссерлерінің жұмыстары ішінен екі қойылым таңдап алынып, соның бірі театр репертуарындағы Раевтің «О қыздар» драмасы мамыр айында Көкшетау қаласында Мәскеу қаласынан келген белді сахна мамандарынан құралған экспорттық комиссияға көрсетілді. 2011 жылы Украина елінің Қырым автономиялық республикасында өткен антикалық елдерін 13-ші театр фестиваліне қатысып, номинацияларды жеңіп алды. Мәскеулік және Украинаның беделді сахна шеберлері мен сыншылар тарапынан жоғары бағаға ие болған Шахмет Құсайынов атындағы Ақмола облыстық қазақ музыкалық драма театры тәуелсіздік алғалы бері қазақ елінің атынан Азия мұсылман елдері арасынан тұңғыш қатысқан театр болды. Я напоминаю вам, уважаемые телезрители, что вы смотрите нас в прямом эфире. Звоните к нам в студию и отвечайте на наши вопросы. Обращайтесь с нами, с нашими гостями, общайтесь с нами, с нашими гостями в режиме онлайн. Мы ждем ваших звонков. Наш телефон 25-21-20. Если у вас есть смешные или просто интересные истории, мы с удовольствием их послушаем. А пока продолжаем беседовать с нашими замечательными гостями. Жанбулат, Наталья, хотела задать вопрос такой. Вот что вы больше всего любите рисовать? Что вас вдохновляет на рисование? Можете ответить на этот вопрос? Я люблю рисовать пейзажи, натюрморты или некие такие композиции из цветов. Вот, например, вот эти пионы. Это, ну, некое такое исполнение, которое, ну, не стандартное, что ли, потому что мы привыкли цветы видеть либо на поле где-то, либо в вазе в виде натюрморта. А это вот... Вот так вот захотелось мне именно просто взять и нарисовать их вот так. Насколько я знаю, пионы цветут только в июне месяце, да? Да, очень кратковременные такие цветы, но очень красивые, и всегда они вдохновляют художников на творчество. Вот, и я не исключение этому. А вот я вижу еще вашу одну работу. Как она называется? Вот это? Да. Это, знаете, эта работа, это не живопись, это игольное ковроделие. Это тоже мое очень увлечение красиво. Такое. Помимо живописи, живопись это самое мое любимое увлечение, но оно предполагает, ну, в общем, на это нужно время. Большое. А в этой технике можно сесть вечером на диване, когда смотришь фильм какой-то, и так занять себя. Вот. А о чем этот рисунок? Можете рассказать? Этот рисунок, знаете, я вообще художник-реалист, но иногда вот рождаются в моей голове нечто подобное. Особо я это никогда не выставляю. Просто у меня дома оказалось только в таком варианте, в абстрактном варианте. Здесь, конечно, здесь замаскирована, скажем так, история, она личная. Она называется «Прогулки по в поисках». Вот. Рассказывать о чем именно нет смысла, потому что это личное. Художники-абстракционисты обычно, изображая абстрактные какие-то работы свои, не объясняют, что это. Пусть люди думают что-то свое. Если нашли, то хорошо. Может быть, чья-то история в этой картине будет красивее моей. Наталья, я вас перебью, извиняюсь. Я хочу напомнить сегодняшний вопрос для наших телезрителей.
Какого числа отмечают Международный день художника? Вы можете прямо сейчас позвонить к нам в прямой эфир по номеру 25-21-20 и выиграть вот такой приз, который мы сегодня разыгрываем. Разовый пропуск в бассейн. Бассейн жолдама. Асығыңыздар, бізге хабарласыңыздар, құрметті көрермендер. Олай болса, сұхбатымызды жалғастырайық, одан әрі өрбітейік. Жанболат, мынандай сұрағым бар. Жаңа айтып кеттің ғой, Көкшетауда өзіңнің жарнамалық агентствоң бар, иә? Сол жайлы әңгімелесек енді. Жалпы қанша адам бар командаңда? Өзің жалғыз өзің жұмыс істейсің бе? Жоқ, жарнамалық агентство болғанда, жалпы осы колледжді аяқтағаннан кейін, жалпы ары қарай жоспар бойынша сол жарнамалық агентствоны жоспарладым. Қазіргі таңда Аллаға шүкір, сол жарнамалық агентством бар. Көкшетау қаласында іскер административный зданиесі осы. Не кіреді сонда оның ішіне? Қандай жұмыстар атқарылады? Жалпы бүкіл сыртқы жарнама кіреді. Яғни жаңағы біз дизайн... Көшелерде көріп жүрген кәдімгі? Yeah, көшелерде көріп жүрген жаңағы билборд или тағы объемный букву деп айтып жатады, бегущие строки, лед экраны дейді. Оларға сол жалпы бірінші дизайн составлять етіледі. Дизайнерлер, вот командада дизайнер, монтажник жаңағы, бас менеджер, осылар кіреді біздің командаға. Қазіргі таңда өзім бас көз болып, соның барлығын қадағалап, өзімде сол дизайн составить ету керек болса, дизайн составить етіп жаңағы көмектесіп жүрем. Барлығымыз бірге жұмыс істейміз. Бірінші дизайн составить етіледі, содан кейін жаңағы құптаған кезде клиент, содан кейін іске кірісеміз. Қазір қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Үлкен жоба бар шығар мүмкін, проект дейміз ғой. Проекттер бірінен кейін бірі келіп жатыр, жасы керек. Жалпы қазіргі таңда соңғы Қазақстан, жалпы Қазақстан бойынша Народный банк дейді, Халық банкінің бір проект бойынша сол Халық банктың жаңағы үлкен лед экран көзделіп отыр. Яғни үлкен көшелердің бірі Горки және Абай көшелерінде осы қиылысында үлкен лед экран қойылмақшы. Қазақстан Халық банктың, иә. Соған жоспарлар құрылып жатыр. Көптеген сол алматылармен сөйлесіліп жатыр. Солар шешілгеннен кейін осы іске кірісеміз деп отырмыз. Сондай жоспарлар бар. Өзіңе жалпы жаңағы жұмыстан тыс осы біздің керемет Наталья ханым сияқты осындай суреттер салып тұрасыз ба өзіңіз? Суреттер... Ауылдың кең табиғатын көз алдыңызға елестетіп, балалық шақтың, бала шаққа бір саяхат жасап деген сияқты. Уақыт әрине көп болмайды, бірақ уақыт болған кезде әрине отырып сурет саламыз. Мен өзім ғана емес, өзіммен бірге қазіргі таңда осы Ақын Сиратында мәдениет колледжінде інім оқып жатыр. Қайрат Ержанат деген сол інім қазіргі таңда оқып жатқандықтан ол да салып жатады, соның қасына отырып екеуміз бірге саламыз. Ол да сол жаңағы живописке менен қарағанда өте жақынырақ. Біздің сол ағайымыз бір осы Ақын Сиратында мәдениет колледжінде. Ол кісі қазіргі таңда осы дизайнерлер, Ақмола облысы суретшілер одағының мүшесі, дизайнер Дужан Нұрылович Магзумов, былай айтса көбісі білетін шығар. Жалпы мен мынандай сұрағым бар. Музыка тыңдағанды жақсы көресіздер ма? Любите музыку? Әрине. Очень. Олай болса, қымбатты көрермендер, келесі біздің айдарымыз әсем әуенге кезек берейік. Кім бастады бұл ойнаған әуен қайда? Кімге арналады бұл әсем ән? Баяу қойған бұл сенің самалдан айтқызған сәлемің бе мен үшін айтылған бәрі сенің сан түрлі құбылған сағым бе
Зарина, сен білесің ба, әр күннің өзіндік ерекшелігі бар. Жалпылғанда, әрбір күн қызықты оқиғаларға толы, ал кейіннен тарих беттерінде қалауы да мүмкін. Ал бүгінгі күн қандай ерекшелігімен есте қалады екен? Олай болса, біз ары қарай қонақтарымызбен әңгімемізді өрбітейік. У меня есть к вам вопрос, Жанболат, Наталья. У вас есть любимый художник? Художник? Он не один. Любимых художников много. Мне очень нравятся практически все художники-реалисты. Уважаю творчество других художников. Вот. Но такие известные, как Шишкин, Айвазовский, Левитан. Левитан, вообще его «Осень» меня всегда так вдохновляла. Вы знаете, когда учебники по литературе раздавали в старших классах, я первым делом смотрела, какие репродукции будут нам предложены для написания сочинений. И всегда рассматривала, мне очень нравились репродукции с картин Левитана. Вот. И потом я смотрела, ну, там 2-3 обычно работы. Поленов тоже, вот мне нравится, что он писал осенние пейзажи в основном. Очень живописно, очень проникновенно так. Но у Левитана есть такие работы, которые, ну, может быть, знаете, не каждый их оценит. Только, наверное, художник может понять, как можно изобразить, например, грязь. Вот есть такая картина у него «Владимирка». На заднем, вдалеке, значит, виднеется село, а все остальное вот сплошная грязь, которая утоптана какими-то протекторами, изъезжена. То есть я когда ее увидела, я пришла вот в такой восторг какой-то. Вот думаю, ну ладно, да, любоваться красотой природы, когда это действительно там золотая эта осень, это просто вот все воочию. Но надо же было вдохновиться этой грязью. Это вот он шел и рассматривал, там, наверное, отражались облака в этих лужах, он смотрел как на следы чьи-то, понимаете, как он это все переливается. И вот все вот это вот ему нужно было написать и представить людям на обозрение, чтобы они оценили. Знаете, не каждый скажет, что грязь это красиво, но ну, художник, который видит, да, который видит, что это написано живописно, это просто прекрасно. Жанболат, а у вас есть любимый художник? Жақсы көретін художниктер өте көп, бірақ оның ішінде қалай айтсам болады, өзіме жақыны және еңбекқор деп айта алсам. Пір тұтатын. Пір тұтатын. Леонардо да Винчи, әрине, ол барлығына белгілі. Ол кісінің тек қана суретші емес, басқа да қырларынан белгілі екен барлығымыз білеміз. Медицинаға болсын. Анатомия, медицина, ол кісі жаңағы математикаға плюс-минус енгізген, сол сияқты көптеген жаңағы ашып жатқан жаңалықтары көп болды өз кезінде, көптеген жаңалықтар ашып кетті. Тіпті ол кісінің соншалықты еңбекқорлығын жаңағы 12 жыл бойы салынған картинасын өзінен Мона Лизадан байқауға болады. Қай жаққа қарасаң да әйтеуір саған қарап тұрады дейді. Иә, көптеген әрбіреуінің айтуы әртүрлі әрине, бірақ шын мәнінде көрмей бір жағынан тағы да мүлдем басқаша. Шын өмірде емес, былай барлық көрмедіңіз. Түп нұсқасын көрмедік. Бірақ арманыңызда бар, жоспарыңызда бар. Әрине, сосын тағы да сол армандардың бірі осы Мәскеуде орналасқан Третьяков галереясына барып көргім келеді. Ол жерде осы Третьяковтың өзінің жаңағы картинасы «Утро в сосновом бору» дейді. Сол картинаның шын өмірде көргім келеді. Себебі тіпті шын өмірде емес, былай біз көргеннің өзінде жаңағы «Утро в сосновом бору» көшірмесін көрген өзінде бір керемет впечатление алдық. Әсер алдың. Әсер алды. Жалпы тағы сұрақ қойын, Қазақстан бойынша кімді пір тұтасыздар, кімді мойындайсыздар, мінекей суретші деп, біздің Қазақстанымыздың осындай ұлы суретшісі бар деп, кімді айта аласыз? Былай білетіндерім, жаңағы суретшілер өте көп қой, жаңағы Әбілхан Қастеев сияқты, бірақ шын көзбен көрмегесін ба, көбісін жақсы, расы керек пір тұта алмаймын, а шын өмірде... Туындыларын таныс емессіз, е? Қатты. Былай көріп жатамыз жаңағы, бірақ шын өмірде көрген осы картиналарым, өзімнің жаңағы ұстазым, осы Ақан Сыратында мәдениет колледжінде ол кісі жаңағы
Шохан Уәлиханов атындағы университетте де жұмыс істеген. Көкшетау қаласында көптеген осы шәкірттері бар, көптеген шәкірттері қазіргі Астана қаласында көптеген жерлерде белгілі болып жүрген Дожан Нұрулович, Магзумов Дожан Нұрулович, ол кісі сол жаңа айтып отырмын ғой, көптеген жерлерді аралап жүрген осы жылы ол кісіні тағы бір шетелдерге шақырды. Сол кісінің картиналарын көріп, сол кісінің жаңағы ғылымымен өстік. Көптеген пәндерден сабақ берді, живописьтен де үйреткен жаңағы сол кісі, тағы да бір апайларымыз бар. Сол кісінің картиналарынан көбінде жаңағы әсер алып. Сол кісінің еңбегінен нәр алып. Бексултан, извини, я тебя перебью. У меня всегда волновал вопрос такой. Вот, допустим, вы начинаете рисовать картину. Сколько времени на это уходит? День, два или, может быть, два часа? Либо же можете ли вы рисовать несколько картин подряд? Такое возможно или нет? Такое возможно. И до недавнего времени именно так и было. Понимаете, я рисовала работы именно что по нескольку дней. А бывало так, что начнешь, допустим, работу, на следующий день тебе не представляется возможным продолжить ее, и это откладывалось на месяца, а то и на года. Потом мне захотелось другую начать писать работу, а тут это не закончено. И, в общем, получается, параллельно начинаешь несколько работ, и потом в процессе их заканчиваешь. Но, вы знаете, совсем недавно, может быть, пару лет назад, я... Ну, наскучило мне уже вот такое свое письмо, и так как у меня очень мало времени на живопись, я думаю, в моей творческой деятельности нужна какая-то революция, чтобы я могла писать побыстрее. Я начала писать мастихином. Вы знаете, что такое мастихин? Нет. Это такой инструмент живописи. Вы когда-нибудь видели мастерок строительный, которым раствор мешает? Да. Вот это то же самое, только очень маленькое. Ну, они есть и разного размера, там, зависимость. Ну, в общем, разные. У вас есть с собой работы? Вот эти работы, последние мои все, они все выполнены этим инструментом. Вот эти, пожалуй, самые первые работы, это как бы такие были у меня... Пробы я себя искала, как именно. Я раньше думала, что мастихином можно только накладывать такие мазочки, как штукатурку на стенку. Я могу прижимать? Да, конечно. А что за эта картинка? Эта картина, это «Перед грозой» называется, что вот нахмуренное небо такое, фиолетовое все. Это, знаете, такой, как водоем. Вот. Очень красивая картина. Да, дело в том, что... Цветов. Да, может быть, да, вам просто интересно будет посмотреть, как... Но живопись всю нужно смотреть с некого расстояния такого. Вот. И я поняла, что мастихин, в принципе, выдерживает изображение реалистичное. Вот. И с каждой работой пробовала новые... его возможности, так пробовала по-разному наносить краски, и это позволяет в течение полдня написать картину от начала до конца. Ну, по крайней мере, процентов 90 картины должно быть написано, потому что если не хватило на это времени, то, возможно, дальше уже может и не получиться. Вот в каком настроении вы рисовали эту картину? Вы знаете, я всегда сажусь за живопись, всегда в хорошем настроении. Когда у меня появляется возможность пописать, это для меня просто праздник, понимаете? Это для меня такой отдых, релаксация. То есть это как будто бы я съездила в отпуск. По-другому я не могу. Я не могу сказать, тарихи бір картиналарды білесіздер ма? Тарихи картиналар. Исторические картины. Ну, я не знаю, исторические картины. Вот, допустим, я знаю, что иконопись, наверное, это будут исторические картины. Жалпы, қымбатты көрермелер, негіз айтады ғой. Әрбір күн ол тарих дейді. Олай болса, бүгінгі күнде бір тарихта қалсын, келесі айларымыз тарихтағы осы күн деп аталады. Олай болса, экранға назарларыңызды аударыңыздар. Внимание на экран. Бүгін Аргентинада генерал Сан-Мартинді еске алу күні.
1666 жылы Канадада алғашқы халық санағы өтті. 1911 жылы Луврдағы орталық өнер мұражайындағы Леонардо да Винчидің Джаконда картинасы қолды болды. Ал 1992 жылы 21 тамызда Қазақстан Республикасы халықаралық азаматтық авиация ұйымына кірді. 2000 жылы Алматыда Украина халқының ақыны Тарас Григорьевич Шевченконың ескерткіші ашылды. 2001 жылы Қазақстан Республикасы үкіметінің Қазақстан Республикасы қорғаныс министрлігі қызмет республикалық мемлекеттік қазыналық кәсіпорын құру туралы қаулысы жарық көрді. 1888 жылы дәл осы күні американдық өнертапқыш Барроуз Уильям Сьюарт есептеуіш машинасына патент алды. Деректерді енгізу клавиатура арқылы жүргізіліп, нәтижесі қағаз таспаға басып шығарылды. Бұл өнертабысы үшін ол Франклин институтының Джон Скотт медалімен марапатталған. Ал 2004 жылы дәл осы күні Әбілхан Қастеев мұражайы Айкомыз Қазақстанда атты жаңа қоғамдық ұйымның тұсаукесер рәсімі өтті. 1959 жылы Гавай аралдары ақыш құрамына елдің 50-ші штаты болып қосылды. Я напоминаю вам, уважаемые телезрители, что вы смотрите нас в прямом эфире. Звоните к нам в студию, отвечайте на наши вопросы, общайтесь с нашими гостями в режиме реального времени. Мы ждем ваших звонков. Наш телефон 25 21 20. А мы продолжаем беседу с нашими замечательными гостями. Итак, Наталья Жанбулат, хотела задать вам вопрос. Вот как получались ваши первые работы? Они сразу получались идеально? Или были какие-то изъяны, криво, косо? Я бы чему старым халай был. Кибрулеры хаврагага салжат от суретта. Сонда да, айта кетсеңіздер. Ну, идеально, конечно, нет. Это невозможно, чтобы сразу, чтобы все идеально получилось. Сколько вам было лет, когда вы первый раз? Я, знаете, сейчас затрудняюсь на этот вопрос ответить вам, сколько мне было лет, потому что я, сколько себя помню, я рисовала, но просто именно с масляной живописью я столкнулась только в институте. Когда мы писали какие-то академические работы, ставили нам натюрморты, это были первые работы такие. После акварели мне очень понравилось работать именно маслом. Мне показалось это легче. Думаю, почему нас мучили целый год, не давали писать маслом? Почему нас заставляли рисовать акварелью? Вот. Естественно, мы учились, мы копировали с репродукцией известных художников. Нас заставляли прям писать копии. Не без этого никак не научишься. Но знаете, по окончании института получилось так, что я долгое время вообще не занималась живописью, лет 10, наверное, у меня был такой перерыв. Ну, это просто, знаете, так судьба мне поставила такую подножку, когда не в приоритете была живопись, так сказать, были другие заботы. И я, когда вернулась к этому, я опять же стала по привычке, думаю, как это надо опять брать, копировать, писать копии. Но я всегда смотрела на свои работы, думаю, ну это как будто бы, они вроде и красивые, но это не мое, нет моей руки, нет моего почерка какого-то, потому что это я копирую руку того художника. Ну и в конце концов я отдавала себе отчет, что где тот Шишкин, где тот Левитан, и где я. То есть, если поставить наши работы рядом, то можно упасть со смеху, закатиться, потому что... Ушелин, сәлі, жетірайық, енді Жанбулат сенің жалпы көрермендерге айтар, ой, тілек, ниеттің болса, айтуына болады, жолдауына болады. Жалпы көрермендерге айтарым, осы бағдарламаны, осы телеарнаны жиі қараңыздар, себебі пайдалы нәрселер көп ала аласыздар. Және де тағы да сіздерге тілегім осы телеарна көркейе берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Көкшетау ғана емес, Қазақстанымыздың, осы еліміздің және де осы қаламыздың атын шығаратын беделді адамдардың реті көбейсін. Әмен айтқаны келсін, олай болса қымбатты көрермендер, Жанболаттың атынан сіздерге әсем әуен арнамыз келіп отыр, олай болса қабыл алыңыздар. Я думаю об одном.
Кымбаттуу көрөрмендер, эстериңизге сала кетейик, биз тикелей эфирде жумуш иштейбиз. Бизге 25-21-20 телефонуна коңгуроо чалып, өздериңиздин ой-пикир, тилектериңизди билдирүүлөрүңүзгө болот. Сиздерге энди коноктор менен тааныштыра кетсек, бизге жаңадан конок келип отур. Исими Бердаулет Жылкышы. Жалпы кош келдиңиз. Көңүл күйүңүз калай? Мы рады приветствовать. Көңүл күйүм өтө тамаша. Осындай таңгы убакта, таңгы эфирде Көкшен Нуры бағдарламасына келіп отырмын, қонаққа шақырған сіздерге көп рахмет. Сізге де рахмет, біздің осылай сөзімізді тастамай, бізге қонақ болып келуіңізге, келгеніңізге сізге көптеген алғысымызды білдіреміз. Енді сұрағымызға көшейік. Жалпы сіздің алдыңызда жаңа Жанболат деген жас жігіт болды. Жарнамалық агенцияда жұмыс істеймін деді. Өзіңіз немен шұғылданасыз, қандай іспен айналысасыз? Мен негізі Жанболат сияқты жарнамалық агенциямен жұмыс жасаймын. Жарнама агент дегенде мен басында той агенсы басында апарлин безендірулер жасадым мерекелік шараларға осы қала көлемінде той бастар агентствасы бар белгілі осы Көкшетау қаласына танымал сол агентствада студент кезден бастап ақырын-ақырын заказ жұмыстар алдым сосын безендіруге шықтым жаз айларында солармен бірге жұмыс жасадым ал ол жұмыс жасау арқылы одан әрмен қарай рекламный агентство яғни жарнама агенттігіне жұмысқа Жанболат пен бәсекелестік конкуренция дейді ғой сонда туындай ма жалпы ну Жанболат екеуміз негізі бір колледжде бір группада оқыдық және бір жерде жұмыс жасадық и соңына таман өзіміз сол жұмыстан тәжірибе алып екеуміз екі бөлініп шықтық Жанболат екеумізде бізде бәсекелестік жоқ себебі мен Көкшетау қаласында емес Бұланды ауданында ашайын деп отырмын. Аудандық аудандық көлемінде. Яғни ол жерде менде жұмыс жасау жеңіл себебі ол кезде ең алғашқы ашылайын деп жатқан жарнама агенттігі ең алғашқы ашылып жатқан жарнама агенттігі ол менің агенттігім. Не себепті жеңіл деп айтып тұрсыз ғой? Себебі осы Көкшетау қаласында Жанболат айналысып жатыр оған. Яғни ол өзіне жарнаманы өте жақсы жасау керек себебі осы Көкшетау қаласында белгілі 30-дан астам ең ірі жарнама агенттіктері бар барлығы бір-бірімен таласады барлығы таласты Наталья вот вы сегодня к нам в студию принесли очень много своих работ такой вопрос сохранились ли у вас старые работы тех годов когда вы только начинали вообще сохранились ли они сохранились но не у меня дома я дарила родителям дарила, друзьям своим. А вот вы можете еще показать несколько своих работ, потому что мы еще не все посмотрели. Я обязательно хмат курмендер это курсин бульсиотер санкс. Это тоже выполнено в той же самой технике, мастихин опять же. Вот последнее время мне очень нравится изображать зиму. Почему? Не знаю, знаете, когда я была студенткой, я не написала ни одного зимнего пейзажа. Мне почему-то было страшно белое на белом изобразить, я не знала как, хотя все шансы были попробовать, но вот почему-то, не знаю, не вдохновляло меня. Я тоже, когда был маленьким, не понимал, как можно Нет, вот, оказывается, белым карандашом рисовать белое на белом. Оказывается, у зимы столько красок, вот... Плохо, что я поздно об этом узнала. Для себя такое открытие. У вас вот в голове появилась эта картина, да? Вот, или как это произошло, вы знаете, что вы нарисовали? Или вы очень реалистично выглядит. Спасибо. Дело в том, что раньше художники писали с эскизов. То есть это нужно было обязательно выехать на пленэр, сделать эскизы. А потом... Это все с этих эскизов переносить на большие полотна. Только так работали художники. И нас в институте тоже этому учили. У нас не приветствовалось там как срисовывание, как это называлось, с каких-то фотографий. Но жизнь диктует свои условия, и я поняла, если я не воспользуюсь этим самым срисовыванием, то я так и останусь без живописи, потому что нет возможности выехать на пленэр, все это писать там, какие-то зарисовки делать. И я пришла к выводу, что
Ну, наверное, в моем случае это будет приемлемо, если я сфотографирую вот здесь и сейчас. Вот увидела я красивое, я это сфотографирую, а потом напишу. У меня же нет возможности сейчас это написать. А потом уже не будет этого красивого вида ни в моей голове. Ну, в голове-то может быть, но не всегда возможно это потом воплотить в картину. А вот что это за оттенок такой нежно-розоватый или что это? Вот, ну, это такое, понять. Знаете, было белое небо, вот, практически белое. Вот бывает же такое состояние, что и иней тоже, он тоже белый, но для того, чтобы эти деревья заднего плана как-то прозвучали вот в контражуре по отношению к этому белому небу, чтобы как-то они смотрелись, художник иногда добавляет некие краски такие, приукрашивает, скажем так, чтобы это в конце концов смотрелось живописно. И вы знаете, вот многие художники, они настолько вот реалистично изображают, вот взять того же Шишкина, он рисовал сосновый бор в основном. Ну, настолько у него прописано все. Я преклоняюсь просто перед этим талантом. Это действительно такие полотна. Вот. Но, понимаете, когда я пробовала так писать, у меня, наверное, получались какие-то работы. Ну, они были, они, понимаете, они были не мои. Я не могу так прописывать вот досконально, чтобы это была фотография, прям, понимаете. Наверное, это в моем характере вот должна быть такая какая-то размашистость. При ближайшем рассмотрении это такой некий хлам, скажем, накиданный вот из красок, что даже глаз плывет. А при каком-то отдалении это смотрится реалистично. Бердәулет мырза, енді өзіңіз қосыла кетсеңіз, осындай картиналарыңыз, осындай туындыларыңыз бар ма? Иә, бар. Мен негізі сурет өнеріне, негізі менің әкем суретші, сызу, бейнелеу және сол кісіден үлгі өнеге алдым. Ол кісі ағаштан әртүрлі қолөнер, сувенирлер жасайды. Және мен атам, әкемнің әкесі, ол кісі ағаш шебері болған. Ұрпақтан ұрпаққа келе жатқан. Жалғасып келе жатқан өнер. Осы негізі мына кісінің шығармасы өте керемет екен. Бұл кісінің шығармасы Айвазовскийдің шығармаларына ұқсайды. Айвазовскийде менде бір ұнайтын жақсы шығармасы бар, 9-шы толқын деген. Енді ол сол толқындағы бейнелеген суреттері, яғни өмір мен өлім арасындағы бәсекелестік, әдемі әсемдік теңіздегі сюжетпен және адамдардың өмірге деген құлшынысы, және теңіз тарихындағы ең үлкен 9-шы толқын, яғни кемені сындырған және оған адамдар сынған кемеге тырмысып өмір үшін шығып баратқан, және бұлттардың арасынан, яғни тіршіліктің нұры ретінде күн сәулесін байқауға болады. Сондай керемет картинасы бар. Мына кісінің жаңа жұмыстарын қарап отырсақ, сол кісінің жазған мазок деп айтады, яғни жаққан, жазған туындыларын ұқсайды екен. Және өте тәнті болып отырсыз, өте күшті әсер алып. Маған қатты ұнады бұл кісінің туындысы. Вот глядя на эту зимнюю картину, хочется наряду вспоминается, что лето заканчивается. Бексултан, ты уже обновил свой гардероб? Летний сезон вот-вот закончится. Я даже не знаю, что будет в тренде этой осенью. Киім демекші, мен өзім Zara дейтін фирма бар. Zara апайымның фирмасынан киініп тұрамын негізі. Бірақ та өкінішке орай үлгермедім. Өзің сенше? Да, я тоже думаю. Давай посмотрим рубрику «Бренды в тренде». Обувь, которая будет в тренде этим летом, сможет порадовать модниц с любым вкусом. Ведь все любят сочетание красоты и удобства. Сейчас одним из главных трендов являются силиконовые вставки и прозрачные пластиковые каблуки. Такие модели красуются на витринах самых модных магазинов. Силикон очень удобен в носке. За счет своей мягкости он абсолютно не натирает ноги. Примечательна также его прочность. Такая обувь прослужит долго и ухаживать за ней проще простого. Летние сапожки из силикона со вставками металлик идеально подойдет под черный или белый наряд. Римские сандали, наверное, никогда не выйдут из моды. Очень уж яркая деталь гардероба.
Они идеально подойдут для повседневного casual-лука, добавив интересный акцент образу. Тем более, что приевшийся городской casual нужно разбавлять какими-то интересными деталями из других стилей. Летом стоит обязательно обзавестись парой босоножек из мягких материалов на низком ходу. Шассоны – мягкие, удобные и красивые тапочки из разных материалов, всех цветов радуги. Безгранично актуальны этим летом. Они увенчали обувную моду 2017 полнейшим комфортом и расслабленностью. Шассоны с мехом объединяют в себе сразу два тренда и бесконечно умиляют своей пушистостью. Драпировки также пользуются особой популярностью в этом сезоне. Джинсовые шассоны отлично подойдут для повседневного лука и станут незаменимы для походов на пляж или по делам в жаркий солнечный день. Дорогие телезрители, с вами утренняя передача «Кокшенуры». Я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире, где вы можете позвонить к нам по номеру 25-21-20. Я хочу напомнить сегодняшний вопрос для наших телезрителей. Какого числа отмечается Международный день художника? Звоните к нам, мы ждем ваших звонков и ответов, где вы можете, ответив на наш вопрос, вы можете выиграть ценный приз, вот такой разовый. Пропуск бассейн. Бассейн жолдама. Давайте. Құрметті көрермендер, тікелей эфирде Көкшенұры танымдық көңіл ашар бағдарламасы. Біз тікелей эфирде жұмыс атқарудамыз. Олай болса, қонақтарымызбен әңгімемізді жалғастырайық. Жаңағы Жанболатқа қойған сұрағымды қояйын тағы да. Қазақстан бойынша кімді пір тұтасыз, кімді мойындайсыз суретші деп, Әбілхан Қастеевтен басқа? Әбілхан Қастеевті айтуға болады, оның шығармаларын. Яғни ол кісі Әбілхан Қастеев Қазақстан кескіндеме өнерінің, график өнерінің негізін қалаушы болып саналады. Және Әбілхан Қастеев бүкіл әлемге танылды. Яғни Мәскеудегі сурет галереялары арқылы оның көптеген шығармалар сонда сақталып тұрған. Сол сурет шығармалар арқылы ол бүкіл әлемге танылды. Және Әбілхан Қастеевтің шығармаларын қарап отса, яғни сатып алған қалымдық, тағы да басқа Түрксіб темір жолы, сол сияқты көптеген шығармалар бар, және ағаш алмалары деген сияқты. Ол Әбілхан Қастеев негізі живописта, ол яғни төрт мезгілді және де негізгі қазақтың мәдениетін көп жазған. Әбілхан Қастеевтен басқа тағы да керемет суретшілер бар. Телжан деген суретші бар. Енді ол кісінің ең мақты суреттерінің бірі, шығармаларының бірі Көкпар деп аталады. Ол Көкпарда, яғни анық қазақтың ұлттық ойыны аңқып тұрады. Онда аттардың шабысы, және қолдағы қамшының ұшып бара жатқаны, даладағы онда үлкен динамика, рефлекс, үлкен қозғалыс көрініп тұрады онда. Өмірдегі реалистік. Ол көп негізгі ең мықты шығармалардың бірі сол. Вот у меня атамекен деген жақсы туындылар бар тағы. Рахмет, керемет. Сәлем, сұрағым болса. Да, извиняюсь, что перебила. У меня такой вопрос к вам. Вы когда-нибудь рисовали что-то нестандартное, там, что-то такое, что никогда в жизни не нарисовали бы или там или не хотели рисовать? Что-то нестандартное? Наверное, нет. Но были у меня заказы такие, ну, которые я не люблю, допустим, голландский натюрморт. Он, если вы знакомы с голландской живописью, она такая прям как фотография. Там прям все прописано так гладенько, как будто взяли этот натюрморт и сфотографировали. Вот. Я это делала, но без особого удовольствия, потому что там не чувствовался мой почерк. Менің де есімде бар, бір күні психология дейтін пәнде осындай бізге тапсырма берді, яғни өмірде жоқ жануарды салып берді. Сол кезде менің есімде өте сондай бір ұсқынсыз жануарды салған болатын. Сізде болды ма осындай жағдай жаңағы ойыңызға? Ол кезде енді адам өзіне ерік беру керек, өз ойлау қасиетіне, көруіне, қолына ерік беріп жұмыс жасау керек. Енді сіз айтқандай ұсқынсыз жануар, немесе бір әдемі, немесе анау бір мультфильм кейіпкерлеріне ұқсас сондай туындылар шығады. Жалпы жаңағы
дизайн өнеріне байланысты осы Көкшетау қаласында болсын, Бұланды ауданында болсын, қандай ауданында болмасын, көрмелер ұйымдастырып тұрасыздар ма? Мысалы, халыққа өздеріңіз жұмыстарыңызды көрсетіп. Әзірге мен алғаш көрмем болды. Ол шамамен мен 7-ші сынып кезімде мәдениет үйінде өзім жеке көрмемді өткіздім. Одан кейін де көрме өткізгім келді. Бірақ мен көбінде студент оқуға түскеннен кейін дизайн саласына ауысып кеттім. Әлі кәсіби көрме болған жоқ. Кәсіби көрме болмады. Өзіңіздің жеке шығармашылық. Вот, Наталья, к вам тоже вопрос. Проводили ли вы выставку своих работ? Не довелось пока. Не довелось пока, да? Да. Но еще в планах есть? Вообще в планах есть. И сколько у вас примерно работ насчитывается? Приблизительно количество? Ну, сейчас дома у меня около 40 работ. Угу. Ну, для того, чтобы устроить выставку, я не беру во внимание те работы, которые я считаю, что я бы не выставила их на выставку. То есть для выставки мне нужно еще поработать. Поработать. Да. А вот у вас еще одна есть картина? Да, эту картину я написала на прошлой неделе. Это какая красота. Вот это что, маки? Это цветы, возможно, маки, возможно, это такой пион, есть такая разновидность пиона. Это я, знаете, увидела красивую картинку и написала ее по-своему. Понимаете, я увидела вот, ну, такой натюрморт, цветы в стакане. Но исполнение там, ну, там просто фотография была, я написала ее вот так. А почему пион? Ну, не знаю, понравилось. Я не только пионы пишу, просто именно сегодня я почему-то так совпало, что я взяла эти работы. Вот это мне хотелось показать, потому что она новая. А те пионы, они у меня одни из первых в этой технике, поэтому, наверное. А вот когда вы рисуете листочков, вы считаете, сколько надо вот нарисовать? Нет. Или это? Нет, природа вообще не терпит этого, считать, сколько листочков. Вы знаете, вот я обожаю ромашки вообще на самом деле. Мои любимые цветы – это либо ромашки, либо герберы, что-то такое ромашечного типа. И некоторые, я смотрю, художники, современных художников, я имею в виду, они выписывают каждый лепесток. Это красиво, я ничего не хочу сказать. Просто в моем понимании должна быть некая небрежность, так один лепесток загнулся, там, понимаете? Я никогда не считаю, я вот пишу вот так, какой-то лепесток вообще отпал, допустим, вот так вот. Я помню, в школьное время нас заставляли рисовать вазу на уроке и с цветами, и я целых 45 минут длится урок, целых 45 минут рисовала эту вазу. Боже, у вас такая красота, и я просто спасибо. В восторге. Еще хотела задать вопрос. Вот у вас много цветов, да? Вы любите именно цветы рисовать? Ну да, природу. Но цветы это тоже часть природы. В основном из 40 ваших работ там они наполнены цветами, весной, да? Или других работ нету, таких как портреты, допустим, там. Но вот абстракцию иногда что-то такое изображаю, но не в живописи это у меня. Это идет просто какое-то как прикладное искусство. Вот. Дорогие телезрители, давайте прервемся на несколько минут и посмотрим нашу очередную музыкальную рубрику «Октава». Назарларыңыз экранда болсын. Наверное, многие помнят молодого певца Таскона, который на кастинге в «Голос Китая» исполнил казахскую народную песню «Дударай» и заставил прослезиться не только всех членов жюри, но и весь китайский народ. Тогда все увидели, насколько могуча казахская музыка, насколько она величественна, нежна и в то же время душевна. А «Дударай» — это песня, которая очень близка народу и оттого, даже не понимая слов, она стала так близка китайцам. Персонажи этой песни — русская девушка Мария Рыкина и казахский парень Дюсен.
Дударем, а прозвали его Дударом от того, что он был кудрявым. В песне как раз-таки поется о любви между Марией и Дюсеном. Повествуется сила чувств, любовь, которая не нуждается в национальных и религиозных предрассудках. Вариантов этой песни было несколько. Некоторые говорили, что песня была полностью сочинена самой Марией, которая в совершенстве владела казахским языком. Некоторые утверждают, что песня принадлежит другу Дюсена, который посвятил свое произведение этой молодой паре. Музыкант-этнограф Александр Затаевич, который посвятил все свое творчество казахской музыке, записал больше 10 вариантов «Дударай». Этой песне была также посвящена опера Евгения Брусиловского «Дударай». Ну а известный казахский писатель Калымжан Беккожин посвятил этой необычной любви поэму Мариям Жагоргызы. Любовь Марии и Дудара была на самом деле очень лирической. Одним словом, ее можно сравнить с историей Ромео и Джульетты. Потому как родители молодых не давали свое разрешение на создание ими семьи. Первые не хотели отдавать дочь казахам, но родители Дюсена не желали, чтобы их невесткой стала девушка другой религии. Национальные разногласия не давали спокойно воссоединиться влюбленным, но они не сдавались. А самое интересное, что вся эта история любви произошла на территории Кургалжинского района Акмолинской области. Но это уже будет другое повествование. Смотрите очередные выпуски истории одной песни. Дорогие телезрители, с вами утренняя передача «Кокшенуры». Біз жұмыс жасалбамыз, және де Зарина сұраған қайталап өтсеме дейді. Да, хотела повторить вопрос для наших телезрителей. Какого числа отмечают Международный день художника? Осы сұраққа жауап беріп, біздің байланыс нөмірімі 25-21-20 атты нөмірге хабарласып, өздеріңіздің осындай бассейнге жолдама билетін алып кетулеріңізге болады. Бізге хабарласыңыздар, құрметті көрермендер. Наталья, к вам вопрос. Вот помимо рисования, у вас есть другие увлечения? Есть. Я очень люблю декоративно-прикладное искусство. В этом сказано, знаете, это такой спектр всяческих, как правильно сказать? Можете показать? Работ. Ладно, не буду. Слова потеряла. Это, знаете, это вышивка крестиком. Угу. Я это выполняю. Жаз бисюльки. Лето, да? Да, это лето, знаете, это такое занятие, которым может заниматься каждый, понимаете? Это вот сейчас очень много в магазинах продается материалов именно по вышивке крестом. А что было самое трудное в этой картине? В этой картине ничего. Знаете, я вот не захватила сегодня с собой картину, она большая. Когда я решила попробовать вышивать крестом, я взялась сразу за вот такенный формат, где-то 50 на 60, наверное. Я вот всегда удивляюсь, как художник рисует отражение в воде. Как вы рисуете вот это? Прям очень реалистично это выглядит. Вот так и рисую. Не знаю, это, наверное, надо показать. Я человека даже не могу нарисовать, а вы тут... Человека я тоже плохо рисую, если честно. Вот. И дело в том, что я не договорила, что в той работе не было на канву нанесенной схемы. Она была у меня отдельно на листочке. И формат был огроменный. И пока я вышила эту картину, я ее вышивала, наверное, год. А это за несколько месяцев. Ну, понимаете, это не то, что... Это как графический рисунок, да? Сидишь, да, ну, знаете, мой сын назвал это пиксельное, да. Что каждый квадратик. Крестик, да, это квадратик такой некий, да. При отдалении получается реалистичное изображение. Ну, вот почему-то я что-то сегодня захватила пейзажи. У меня вообще много вышивок. Это горы, получается, на заднем плане? Это горы, да. Это наши Бурабайские была, горы. Знаете, я покупала готовую схему, но схему я использовала лишь для того, чтобы мне было понятно, где дерево, где гора, где река, чтобы не возиться столько, сколько я возилась с первой работы. Это нужно было посмотреть, какой цвет, просчитать этот пиксель, найти, где он будет здесь, на картине. У меня просто
взорвался мозг, если честно. Это домик, да, справа получается? Справа домик, знаете, я его там сама придумала, потому что, ну, хочется, чтобы вот такое место было немножко одушевленное, потому что, ну, грех не любоваться на такую красоту, должны быть там люди, хотя бы приезжать на отдых. Вот. Но эту схему, знаете, я использовала, повторюсь, лишь для того, чтобы, знаете, цвета я подбирала сама. Не использовала те цвета, которые были предложены. Вот смотря на Наталью, я могу уверенно сказать, что она настоящий художник. Да, она умеет рисовать. Я с тобой согласна. Если вы будете показывать ваши рисунки, ваши работы где-то, я обязательно приду. Я тоже обязательно приду. Надеюсь, вы нас пригласите. Я вас приглашу обязательно. Всем телеканалам окажете мне большую честь. Помимо... суреттерге қатысты сұрақ қойдым біліп отыр, жалпы көзқарасың қандай осы суреттерге? Негізі сурет өнері кескінді емес, өнері графикалық өнер ол былай айтқанда кез келген адам ол қолынан келмейді. Айтады ғой, Алла тағала береді 1% талант, қалған 99% еңбектен тұрады деп. Негізі мысалға әр жұмыс өзіндік ерекшеліктері бар, яғни ол ол жұмысты кейбір адамдар айлап салады, жылдап салады, күндеп салады. Мысалға айтып отыр, Леонардо да Винчи Мона Лиза картинасын өмірінің соңына дейін салған деп. Ол 12 жыл бойы салған, өзімен тасып жүрген, қайда барса сонда барған, ал өмірінің соңына дейін салған, ол әлі аяқталмаған картина деп айтады. Сол сияқты, мына кісінің жұмысы, яғни былай қарағанда кішкентай квадратиктерді жеке-жеке жасаған, бұл өте көп еңбек, өте көп еңбекті талап етеді. Жүйесінде өте көп. Айтып отырған санап отырып жасау, өз орнын өзін табу деген. Бұл өте үлкен еңбек, бұны өте жоғары бағалау керек. Және де бұндай шығармалар істеу, ол адамның көңіл күйіне байланысты. Адам жақсы көңіл күйде болса, жақсы жұмыстар шығады адамнан. Сол адам. Рахмет. Да, у меня есть вопросы. Может быть, вы расскажете какую-нибудь интересную историю из вашей жизни, связанную с творчеством? Бывало ли такое, что вы преподавали вообще у деток? Нет, так получилось, что у меня не было возможности работать по специальности. И вообще много лет мне не было возможности вообще работать. Никак, даже дома. Поэтому я по окончании института вообще хотела работать именно с детьми. Я чувствовала, что я могу дать им многое, потому что помимо того, что вы сейчас увидели, я вяжу, занимаюсь бисероплетением, знаю квиллинг, очень много таких, знаете, направлений, которые детям интересны, что-то делать, какой-то коллаж. Вышивать бисером. Я вот хочу такой вопрос задать, извините, что прерываю. Хотели бы, чтобы ваш рисунок попал в книгу «Рекорд Гиннесса»? Вот например, как самая большая картина, да. Или там самая большая вышивка. Самая реалистичная картина. Да. Наверное, каждый нормальный человек мечтает о каких-то достижениях, но вот именно про книгу «Рекордов Гиннесса» я как-то не думала. Это нужно, наверное, создать что-то такое, чего еще нет на Земле. Жалпы рекордтар әлемін жаңғыртқандардың есімдерін қызықты оқиғаларымен, ерекше дарындарымен Гиннестер кітабына енгендер жайлы біздің айдарымыздан біле аласыздар. Ендеше экранға назар аударайық. Ноября 1998 года в телешоу Гиннесса два брата из Тегерана Али и Масуд Банбас показали необычный номер, ранее не имевший аналогов. Каждый из них взял в рот по кинжалу длиной 37 сантиметров и шириной лезвия 0,95 сантиметров, после чего Али удерживал Масуда, который весил на своем кинжале в течение 29 секунд.
Роберт Галстян из Армении протащил зубами два железнодорожных вагона по рельсам на расстоянии 7 метров. Это достижение было продемонстрировано 21 июля 1992 года под Москвой в Щербинке. Вагоны были сцеплены вместе, и их общий вес составлял 219 175 килограмм. Самая большая высота, с которой прыгал каскадер в свободном падении, составила 335 метров. Прыжок совершил Дар Робинсон с верхушки здания CN в Торонто, Канада, во время съемок фильма «Пик». Его парашют раскрылся на высоте 91 метр от земли после 6 секунд свободного падения. Каскадер получил за прыжок 150 тысяч долларов. В декабре 2011 года экспедиционная группа Казахского географического общества преодолела на автомобиле путь к Южному полюсу длиной 2308 километров за 108 часов. Средняя скорость 21,37 километра в час. Эта экспедиция внесена в Книгу рекордов Гиннесса как самый быстрый сухопутный маршрут на Южный полюс в расчете на среднюю скорость. Коғам. Жастар көзімен. Ағырпақ аңыз. Жасырпақ. Қарыз. Жұлдыздар бейтті жарқырайды. Ел ертеңіне біз жауаптымыз. Ұлт болашағы біздің қолымызда. Жастық жігер, қуат пен қайсарлық. Білім баспалдақтары, табыстар табалдырға. Меридиандар мен параллельдер пайымы. Ұлы істер бастауы, қажыр мен қайрат. Ізгілік пен ірілік иірімдері. Бұл 4.0 телетриптих форматындағы жастар бағдарламасы. Әр аптаның жұмасы 23.00-де. Бізбен байланыс ашылыңыз. Құрметті көрермендер, тікелей эфирде Көкше нұры танымдық көңілашар бағдарламасы алды. Студияда қонақтармен әңгімемізді әрі қарай жалғастыратын боламыз. Жалпы Бердәулет, саған мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Өнер туындысынан басқа, сурет салудан басқа, дизайн жұмысынан басқа өмірде немен шұғылданасың? Спорт деген бе, ән айтасың ба, достармен қыдырып тұрасың ба? Иә, арасында достармен саяхатқа барған ұнайды, және сонымен қоса үстел теннисін ойнаймын. Кейде үйде тұрғанда әкеммен, ағаммен шахмат ойнаймын. Шахмат ойнайсыз. Шахмат. Саяхатқа барған кезде осындай жағдайлар болып тұра ма? Мысалға өзің жеке бір жаққа кетіп қалып, сол жердің табиғатымен танысып, тамсанып, қағаз бетіне түсіріп алатын кездерің бола ма? Енді ондай керемет туындылар, керемет бір көріністер өте көп кездеседі. Орманнан тиынды көресің, или тағы да құстарды көресің, бір керемет әсер аласың. Сол кезде мен оны дереу телефонға или немесе фотоаппаратқа түсіріп аламын. Өзің үйге барып саласың? Үйге келгенде саламын соны. Бәрекелді, өте. Сол жерден алып шығып салу мүмкін емес. Ол сол табиғат ол бір уақытта тұрмайды, ол өзгеріп кетеді. Сондықтан ең жақсы амал суретке түсіріп алу. Жақсы, керемет. Олай болса, енді жұмысқа қарай келейік, дизайн жұмысына қарай. Қазіргі таңда ең соңғы жасап жатқан жобаң не? Яғни, қандай іспен шұғылданып жүрсіңдер қазір сенің командаң? Мен командам, мен негізі сол рекламный агентствоның бастадым. Қазір соны документтермен айналысып. Енді бастап жатсың? Енді бастап. Енді бастап. Иә. Әзірше әртүрлі заказдар, магазиннің аттары, тағы да мектеп стендтері, көлем дәріптер, ресторанның аттары, сондай жұмыстар, заказ келет, и соларды алып жасаймын. Інілерімді көмекші ретінде алып. Наталья, вот такой вопрос. Вы ранее озвучили слова, то, что вы говорили, делаете на заказ, да? Картины или что? Очень редко это раньше очень... было. Да. А, раньше было. Да, теперь я предлагаю свои готовые работы, чтобы человек действительно захотел купить именно мою работу. Потому что, знаете, я сейчас не хочу себя заковывать в некие рамки того, вот этих заказов. Я хочу, чтобы живопись приносила мне только радость. Ну, потому что в моей жизни и так слишком много запретов, и это некое такое, как я уже сказала, некий такой отдых для меня. И если я буду выполнять работы на заказ, люди могут заказывать разное хотеть. Допустим, вот как я уже говорила, как, допустим, как голландский натюрморт. Я не хочу. Я хочу, чтобы люди, когда обращались ко мне, они уже заранее знали, что
работа будет именно в такой технике, как я работаю. Если им это нравится, то я смогу с удовольствием написать. Жақсы, рахмет, құрметті көрермендер. Біріншіден осы біздің эфирімізге қонақ болып келгендеріңізге рахмет айтқымыз келеді. Алдағы жұмыстарыңызға еңбек, табысты, жемісті болсын. Ал енді Наталья ханым әңгімесін жалғастыра берсін. Ал сіз біздің специальная книга наша. Біздің телеарнаға өзіңіздің бір ізгі тілегіңізді білдіріп кетсеңіз. Қалдырып кетсеңіз, естелік болсын. Өзіңіздің қолтаңбаңызды қоя болады. Пока Анатолий пишет, хочу спросить у вас, Наталья, есть ли у вас такие работы, которые сейчас идут в процессе, и вы еще в скором времени можете их закончить, или там, я не знаю, есть такие, которые нет, вот сейчас идут? Незаконченных нет. Вот вы знаете, я уже отошла от этого, когда я начинала, бросала, потом возвращалась. Mm-hmm. Я сейчас стараюсь работать так, чтобы работа была сразу закончена. Но единственный нюанс, что они, может быть, не оформлены в рамки, но по живописи, что там уже все закончено. Потом приступаю к следующей. Дома у меня чистые холсты. А бывает такое, что вот нахлынет вдохновение, вы начинаете рисовать картину, а потом она вам кажется сложной, или там бывают перепады настроения, и вообще не хочется рисовать? Чтобы вообще не хотелось рисовать, нет, но именно эту, допустим, если я, да, бывает такое, что я испортила, особенно это в начале, когда я пробовала вот это новые материалы, конечно, были ошибки, и я чувствовала, что, ну, все, вот испортила, дальше просто нет смысла продолжать, просто срезала это с холста, с подрамника, натягивала новые, и все. Вот, Наталья, у вас есть возможность пожелать нашим телезрителям, ну, пожелайте что-нибудь в конце нашей программы. Желаю всем крепкого здоровья. Я всегда это с этого начинаю любые пожелания, потому что без этого нет смысла, не будет ничего красивого. И желаю, чтобы люди занимались творчеством, это украшает вашу жизнь. Наталья, вы можете тоже написать. Журнал написать пожелания. А оған дейін жам Бердәулет аға өзіңіздің әзге тілектеріңізді көрермендерге арнасаңыз болады. Өзің жақын туыстарыңызға, дос жарандарыңызға болсын. Енді тілек дегенде осы Көкше нұрын бағдарламасын бізбен бірге таңертеңнен көріп атқан барлық халыққа көп-көп табыс жұмыстарынан үлкен бақыт, зор денсаулық тілеймін. Сіздерге де соны тілеймін, жұмыстарыңызға табыс болсын. Рахмет. Біз де сізге алдағы уақытта осы жарнамалық агентствоңыз қарқынды жұмыс жасап кетсін деп тілек тілегіміз келеді. Және де осы біздің студиямызға, біздің сөзімізді жерге қалдырмай, тастамай осылай келгеніңізге, әдемі сұхбат, әңгіме құрғаныңызға көптен көп алғысымызды білдіреміз. Наталья, спасибо вам большое, что вы пришли к нам сегодня в студию. Очень замечательно, замечательные работы. Я надеюсь, вы меня пригласите на выставку свою. Еще выставку? Да, мы обязательно придем всем телеканалам, заснимем вашу выставку. Спасибо заранее. Вы написали уже, да, пожелания? Да. Құрметті көрермендер, біз осы жерден Көкше нұры танымдық көңілашар бағдарламасының кезекті шығарылымын аяқтаймыз. Әрбір арайлап атқан таңдарыңыз шуақты болсын десеңіз, Қазақстан Көкшетау телеарнасымен бірге ояныңыздар. Аман сау болыңыздар, сіздермен бірге болған жүргізуші мен керемет әріптесім Зарина Дюсюкеева. И Бек Султан, мы были рады, что вы были с нами. Всего вам доброго, до новых встреч. Келесі жүздескенше, аман сау болыңыздар. Хроника событий за прошедшую неделю. Громкие преступления. Дорожно-транспортные происшествия. Резонансные дела. Профилактика правонарушений. Будни правоохранительных органов. Судебная.
Россия 8. Сенің шексіз әлемің. Сәлем, не істеп жатырсың? Ыдыс аяқ жуып жатырмын. Сен ыдыс аяқ жуғыш машина емессің ғой. Сен әйелсің. Сонда? Өз өміріңді бір түймені басумен өзгерт. Ыдыс аяғыңды ыдыс жуғыш машинаға және финишке сеніп тапсыр. Ол табақты және бокалдарды жылтыратып жуады. Кірленген ыдыс аяққа финиш деңіз. Финиш ыдыс жуғыш машиналардың жетекші өндірушілері ұсынады. Шелікте өзілмей өмір жүрдің ал тағдырдың ашы тұшысына да көмір сонда да сенің көнің санау леген өмірдің бұлай боларын күн білген айтқандан саймаз еске алып ақ көңілімді ақыретке қимаймыз ғұмырым қыршындай үзілген жай таппай сен жалғанда көк пен жер арасында соңында ерген сүйектің екі көзін бүлдірші бір құдайым ендігі соларды өмірін берсін тосыннан түскен тағдыр түс көргенге қалды бауанса көксіз тал өскенге айтқандан саймыз еске алып ақ көңілімді ақыретке қимаймыз ғұмырым қыршындай үзілген жай таппай сен жалғанда көк пен жер арасында қимаймыз ғұмырың қыршындай үзілген жай таппай сен жалғанда көк пен жер арасында Thank you.
түрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Қабайы. Мына қайсар жан не кешігіп жатыр? Білмеймін, неге келмей жатқан. Қашан келеді бұла? Ой, Құдай ай тегі. Жарты сағат сайын қашан келеді, қашан келеді. Кек баларын тегі. Не болды сонша? Түске дейін келем деп уәде беріп еді. Енді түс болған жоқ қой тегі, не болды? Бизнесмен адамның жұмысы бітуші ме? Құлқылдап қоймайсың тегі. Жұмысымның бәрі бітті деген. Мен оның жақсы көретін тамағының бәрін дайындап қойдым. Қазы қарта пісіп тұр, сорпа пісіп тұр, бауырсақ дайын. Айтпақшы, мен де жаңалғы. Базардан қайтқан кезде шұбатпен қымыз алып бердім. Әй, бірақ сенің сол балаң осы күнге дейін шұбатпен қымызды ажырата алмайды деді. Осы бір айда үйретесің ғой. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Дико амансың ба? Айшаға қалайсың? Ей, жалғыз жақсы ма? Ал, түрлерге аман ба? Аман ба? Өздерің жақсыңдар ма? Қала шағамана сен ба? Амашыр, Қайсар келді ме? Жоқ, таң атқалы күтіп отырмыз. Білмейін, мұна үйді таппай жүр ма? Сіздерің үйлеріңізді осанау, қазы мен қатаның шілкін исінен бірден адаспай табуға болады ғой. Қайсардың өзі де осы қаладан шыға, аңсар ауып, асырып беріпкін шығар. Сендерді соның үйісі сен. Ол жұмыспен келе ме? Қайдағы жұмыс? Қайсардай. Білікті бизнесменге ауылда қандай жұмыс болуы мүмкін? Қателесесің, тәте. Қазіргі бизнесмендер ақшаларын ауыл шаруашылығы, оның ішінде мал шаруашылығына және туризмге бөледі. Қайсар жан демалуға келеді бұл жолы. Өне, қойтып отырым ғой, туризмге бөледі. Оқтасымен келе ме, жоқ әлде жалғыз ба? Жоқ, жалғыз өзі. Әсел жан мен Әлішерім Англияда ғой. Мен қайсарғарынан қандай қошқар сатып алдым, а? Жүрке! Семіз ау, семіз! Қайсарғарынан! Ай, бауатымын! Ой, жүкал! Оған немене көре болдың, оның керегіне? Жоқ! Біз қалаға барған сайын, қайсар қатырып бір күтіп алады. Ұлғи солай бола берсін жүз! Аржақ көмейін дұқтым мен. Қайда жүрсің, ай балам? Елдің бәрін күттіріп қайда жүрсің? Кешіңіз, пробкада тұрып қалды. Бізді ауылда ма? Бізде қалада. Когда опаздывают, Сулай это должен. Қайсар, отбасымен бірге Англияға кетпей осында келгенің дұрыс болды. Англияға кез келген уақытта ұшып барып, ұшып келесің ғой. Оған қарағанда ауыл алыс сияқты, а? Негізі Англия алысырақ. Жоқ, сен ауылға сирек келетіндіктен ауыл алыс. Жұмыс көп, ал менің дәрігерім шетелге барып, демалуым керек, деді. Ал мен Сингапур, Мальдиваға емес, ауға кетіп. Әрине, Сингапурдың қай жерінен қазы мен қартаны табасын. Ал қымыз деген тіпті таптырмайды деп жүрді. Оның үстіне сағанарда ешкім қошқар байламайды ғой. Дұрыс.